Ассаламу алейкум. Хабар арнасында бүгіннің басты жаңалықтарын қорытындылаймыз. Армысыздар, алдағы 30 минутта сіздермен бірге Жігер Сәрсен және Динара Кунафина. Алда көретіндеріңіз. Ашық пікірталас, мазмұнды диалог, ұлттық қоғамдық сенім кеңесі өзекті мәселелерді ортаға салды. Жұрт суға қарық болады, жыл соңына дейін ауылдық жерлердің 92% ауыз сумен қамтылады. Бабалар ізімен қостанайлық екі жігіт 36 күнде 1200 шақырымда жаяу жүріп өтті. Небәрі 20 жылда біздің ел шет мемлекеттерге 750 миллион тоннадан аса мұнай экспорттаған. Бүгін Қасым Жомарт Тоқаев Каспий құбыры консорциумының 25 жылдығына арналған жиында осылай деді. Президент дәл осы желі арқылы қазір жылына 67 миллион тонна қара алтын тасымалдауға болатынын айтады. Алдағы 2 жылда оның қуаты 80 миллион тоннаға жеткізілмек. Мемлекет басшысы тың жобаның тынысын кеңейтуге қашаған теңіз және қарашығанақ кен орындары септігін тегізді дейді. Каспий құбыры консорциумы Қазақстанның мұнай-газ секторын дамытуға өлшеусіз үлес қосқан анық. Осы шара кезінде сондай-ақ президент салаға еңбегі сіңген бірқатар азаматқа орден медальдер табыстады. Шынар Асанқызы рет-ретімен. 25 жылдық тарихы бар фотосурет. Мұнай құбыры құрылысының алғашқы тасы қаланған күні түсірліпті. Тарихи оқиға сол кездегі елдің вице-премьері Қасым Жомарт Тоқаевтың қатысуымен өтті. Алекперов тоже принимал участие. Недавно он мне вручил фотографии. Тогда мы выглядели несколько иначе, возможно, хуже, чем сейчас, но во всяком случае мы помним, как проходила церемония открытия запуска данного проекта. Вместе с уважаемым господином президентом. Президент Мырза, осы құбыр арқылы қазақ мұнайының алғашқы легі тасымалданған кезде өзіңізбен бірге куә болдық. Сол үшін өзімді бақытты сезінемін. Содан бергі 25 жыл бойы қазақстандық мұнайшылардың ерен еңбегіне көз жеткізіп келеміз. Атыраудан шығатын мұнай құбыры Ресейдің 4 облысын басып өтіп, Каспийдің қара алтынын Қара теңізге дейін тасымалдайды. Ұзындығы 1500 шақырым, соңғы 20 жылда осы құбыр Қазақстанның 750 миллион тонна мұнайын әлемдік нарықтарға жеткізді. Осылайша елдегі мұнайдың 60%-ын шығаратын теңіз, қарашығанақ, қашаған секілді ірі кен орындарын игеруге тың серпін берді. Бұл саланы дамыту үшін шетелден ауқымды инвестиция тартылып, озық технология енгізілді. Біздің еліміз әлемдегі ең ірі мұнай экспорттаушы мемлекеттердің қатарында. Қазір жылына 90 миллион тоннаға дейін мұнай өндіреміз. Өнімді сыртқа шығаратын Каспий құбыр желісінің салынуы мұнай-газ секторын дамытуға айрықша ықпал етеді. Консорциум мұнай тасымалдау саласындағы халықаралық мегажобаның бірегейі. Құрамына 11 акционер кіреді. Арасында Шеврон, Эни, Лукойл, Шел секілді алыптар бар. Былтыр консорциум акционерлердің барлық қарызын өтеп, өзінің қаржы тұрақтылығын дәлелдей алды. Оның өткізу қабілеті шамамен 2,5 есеге артып, жылына 67 миллион тоннаға дейін жетті. 2023 жылға қарай 80 миллион тоннаға жеткізу жоспарланған. Консорциум шетелдік инвесторлармен ұзақ мерзімді ынтымақтастығымыздың символын айналады. Жобаны Қазақстан мен Ресей бірлесе жүзеге асырды. Соның арқасында екі елдің мұнай тасымалы саласындағы серіктестігі нығая түсті. Осы уақыт аралығында ол өзінің стратегиялық тұрғыдан маңызды екенін дәлелдей білді. Қазіргі уақытта аталған құбыр желісі Каспий теңізіндегі мұнайды әлемдік нарыққа шығарудың ең қысқа әрі сенімді бағыты. Оның құрылысына ең заманауи жабдықтар қолданылды. Жиында президент еңбек ұжымының бірқатар ардагерлері мен қызметкерлерін мемлекеттік наградалармен марапаттады. Теңіз мұнай айдау станциясының техника Айтжанов Бақтыбай Жандоллаұлы 3-ші дәрежелі еңбек даңқы орденімен марапатталады. Құбырдан қара алтынның үзілмеуі ең алдымен осы жандардың еңбегі. Президент оларға ризашылығын білдіріп, табыс тіледі. Шынар Асанқызы, Алмас Омарғалиев, Президент телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар. Сонымен атап өтейік, 2023 жылға қарай Каспий құбыр консорциум арқылы мұнай тасымалдау көлемі жылына 80 миллион тоннаға дейін жеткізілмек. Консорциум жұмысын жетілдіру үш сатылы болмақ. Алдымен 88 шақырым құбыр желісі алмастырылады. Бұл 28 миллионнан 35 миллион тоннаға дейін мұнай алуға көмектеседі. Екінші кезеңде 5 мұнай айдау станциясын салу арқылы қуаттылықты 48 миллион тоннаға дейін
арттыру көзделген. Ал үшінші кезекте тағы 5 мұнай айдау станциясы салынып, әр қайсының сыйымдылығын 100 мың текше метр болатын мұнайды сақтауға арналған 3 резервуар орнатылады. Бұл өндіріс қуаттылығын 67 миллион тоннаға дейін ұлғайтуға септігін тигізеді. Жалғастырайық. Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев Бауыржан Байбекті қабылдады. Кездесу барысында саяси кеңеске қатысты дайындық жұмыстар пысықталды. Сондай-ақ Бауыржан Байбек өңірлерге жасаған сапары мен сайлау алды бағдарламаның атқарылу барысы жайында есеп берді. Биыл партияның бастамасы бойынша мәжілісте үкімет мүшелерінің қатысуымен 3 жиын өтті. Жұмыс кестесі жоспарға сай орындалып жатыр, деді Бауыржан Байбек. Бұдан бөлек жастар отанға деп аталатын халықаралық форумның аяқ алысы да сөз болды. Нұр Отан біраз жұмыс істеді, мәжілістің сайлауына қатынасып жеңіске жетті. Сондықтан істеген жұмыстың барлығына Нұр Отан партияның қызметкерлеріне, әрбір мүшесіне ризашылығымды рахметімді айтуға дұрыс деп санаймын. Енді алдымызда тұрған жұмыстар бар, саяси кеңестің отырысы бар. Сіздің тапсырмаңыз бойынша мына саяси кеңесте дайындық барысында барлық өңірлерді аралап шықтық, жалпы аймақтық жиналыстар өткіздік, сайлауалды бағдарламасының орындалу барысын қадағаладық. Енді жалпы жерлерде барлық Нұр Отанның фракциясының отырыстары өтті, бюджетті қарады. Осы жылдың өзінде біздің мәжілістегі фракцияның мүшелері үкіметтің қатысуымен 3 отырысты өткізді. Жұмыс жоспар бойынша жүріліп жатыр. Жастарды қолдау аясында жастар жол картасы орындалып жатыр. Бүгінгі салтанатты жиын аясында президент Ресей үкіметі төрағаларының орынбасары Александр Новак пен Алексей Аверчукты қабылдады. Кездесу барысында екі ел арасындағы сауда, экономикалық және отын энергетикалық қатынастар мен Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы ықпалдастық мәселелері талқыланды. Сонымен қатар жасыл энергетика, атом өнеркәсібі, көлік және логистика салаларын дамыту, вакциналау паспорттарын өзара мойындау жайы да пысықталды. Сонымен қоса мемлекет басшысы Қалмақ республикасының басшысын қабылдады. Кездесу барысында Қасым-Жомарт Тоқаев пен Бату Хасиков Қазақстан аймақтарының Қалмақ елімен өзара ықпалдастығын дамыту мәселелерін талқылады. Сондай-ақ сауда экономикалық, көлік логистикалық, экологиялық және мәдени гуманитарлық ынтымақтастықты жандандыру мүмкіндіктері қарастырылды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Бату Хасиковтың республика басшысы лауазымында табысқа жете беруіне тілектестік білдірді. Ал Лукойл компаниясының президенті Вагит Алекперовті қабылдаған президент көмірсутегі секторындағы бірқатар бірлескен жобаның жүзеге асырылу жайын сұрады. Таяуда Қазмұнайгазбен аталған компания Каспий теңізінің қазақстандық бөлігіндегі Қаламқас теңіз ірі жобасының негізгі қағидаттары туралы келісімге қол қойған болатын. Кездесу барысында Хвалынская кен орнын игеру жайы да сөз болды. Жалпы Қасым-Жомарт Тоқаев Лукойл компаниясымен серіктестіктің даму барысына көңілі толатынын айтты. Ауыл әкіміне жоғары білім қажет емес. Яғни орта кәсіби білімі бар азаматтар да енді әкім лауазымынан үміткер бола алады. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелері осында ұсыныс айтып отыр. Ал президент мұны қолдады. Бүгін ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің 6-шы отырысы өтті. Ел үшін елеулі маңызды мәселелер көтерілді. Келелі кеңестен Гүлжан Марқабаева тарқатады. Алматы қаласы қаралы қыркүйек Ақбұлақтағы атыс 5 адамның өлімімен аяқталды. Трагедияның түп төркіні банк алдындағы берешекте. Бүгінде 540 мың қазақстандықтың банктер алдындағы қарызы 354 миллиард теңгеден асып кеткен. Банктердің кепілдік саясатын жетілдіріп, бағалау қызметін шұғыл түрде реттеу қажет, деді бүгін Қасым-Жомарт Тоқаев. Необходимо принять взвешенные меры для поддержки заемщиков. Қарыз алушыларды қолдау үшін жүйелі шаралар қабылдау керек. Қаржы секторына нұқсан келмеуі тиіс. Екінші деңгейлі банктердің кепілдік саясатын жетілдіріп, мүлікті бағалау қызметін реттеу қажет. Борышкерге кепілдегі мүлкін мәжбүрлі түрде өндіру шарасы қолданылғанға дейін 3 ай ішінде өз бетінше сату құқығын беру керек. Бұл алаңда айтылған мәселелер міндетті түрде шешімін табады. Оған енді ешкімнің күмәні де жоқ шығар. Кеңестің өткен 5 отырысында 90 құжат пен 20 заң қабылданды. Ел үшін маңыздысын мына кестеде келтірдік. Бұл жолы да кеңестің мүшелері бір қатар ұсыныс айтты. Соның бірі ауыл әкімдеріне сайланатын азаматтардың жоғары білімі болуға жеттеген талапты алып тастау. Кандидаттарға бір тиісті талаптар болады. Оның ішінде міндетті түрде тек қана жоғарғы білімі бар. Оған енді көпшілік келісе қоймайтын, демек ауылдық жерде мысалы соншама маман табу өте қиын.
Бірақ бүгінгі отырыста ұсыныс айтудан президент әлдеқайда басым түсті. Алтыншы отырыс президенттен алты бастама, басым бөлігі әлеуметтік мәселеге қатысты. Соның бірі балалардың қауіпсіздігі. Мектептерде, колледждер мен жоғары оқу орындарында қауіпсіздікті сақтау өзекті мәселе болып тұр. Біз оқушылар мен студенттерді кез келген қауіп-қатерден қорғауға тиіспіз. Білім беру мекемелеріндегі қауіпсіздік жүйесіне бірыңғай талап қойылуы қажет. Сол үшін бәріне ортақ ереже әзірлеу керек. Мектеп тапшылығы әлі өсекті, сыныптағы баласана 25-ден аспауы тиіс. Бірақ бұл стандартқа жеткенше бізге әлі біраз уақыт керек секілді. Бүгін президент әкімдерге тапсырды. Тұрғын үй алабын салады екенсің, міндетті түрде мектепке жер қалдыр. Сондай-ақ енді әлеуметтік нысандарды жекеменшікке беруге заң жүзінде тыйым салынбақ. Мемлекеттік әлеуметтік нысандарды жеке адамдар иеленіп жатыр. Әсіресе оқушылар сарайы мен музыка мектептеріне, балабақшаларға көз тігішулер көп. Сондай-ақ бір оқиға жуырда Алматыда болды. Бұған мүлдем жол бермеуіміз керек. Үкіметке мемлекеттік әлеуметтік нысандарды жеке меншікке беруге заң жүзінде шектеу қоюды тапсырамын. Қазақстанда дәрігер қат 4000 медицина маманы жетіспейді. Әсіресе аудандар мен ауылдарда. Сөйте тұра жыл сайын жоғары медициналық білімі бар 1000-нан астам азаматты шетке жіберіп қойып отырмыз. Ал шеттен оқып келгендерді шеттеткен мысалдар президентке мәлім. Ұлыбритания мен ақштың әйгілі медициналық жоғары оқу орындарында білім алған жастарымыз аз емес. Олардың бірқатары елге оралған соң мамандығы бойынша жұмысқа тұра алмағаны туралы мәліметтер де бар. Бұл дұрыс емес. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына мүше елдердің белді оқу орындарында медициналық білім алған азаматтарымызға еш кедергі болмау керек. Олардың дәрігер болып жұмыс істеуіне рұқсат беру үшін нормативтік құқықтық актілерге өзгеріс енгізу қажет. Шекара бойындағы елді мекендерде халық саны азайып бара жатыр. Бұл түптеп келгенде ұлттың қауіпсіздігіне қатер. Шекара маңын бос қалдыруға болмайды, деді бүгін президент. Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Шығыс Қазақстан облысының шекаралық аймақтарын, оның ішінде Катон-Қарағай, Марқакөл, Тарбағатай аудандарын басымды түрде экономикалық дамыту жөніндегі белгілі бір шешімдер қабылдауды үкіметке тапсырды. Мемлекеттік шығындарды дұрыс жоспарлау, адам құқықтары, әйелдер мен балаларды зорлық-зомбылықтан қорғау, тұтынушылар құқы, ұлт дегенде ұсақ түйек нәрсе болмайды. Бәрі маңызды, бәрін шешу қажет, осылайша халықтың тұрмысын жақсарта түсу керек. Ашық пікір талас және мазмұнды диалог қашанда болу керек. Бұл елімізді одан әрі өркендету үшін қажет. Халқымыз кеңесіп пішкен тон, келте болмас бекер айтпаған. Әдетте мәселе жан жақты талқыланса, дұрыс шешімі табылады. Бірақ демократия деген желеумен қоғамға іріткі салатын әрекетке жол берілмейді. Мұны естен шығармаған жөн. Плюрализмге ашық, радикализмнен қашық болуымыз керек. Біздің саясатымыздың басты ұстанымы осы. Біздің мақсатымыз барлық саланы жаппай реформалау емес, мағынасыз диалогтың да ешкімге қажеті жоқ, деді бүгін президент. Алты отырыс ауыз толтырып айтатын да жетістігі бар. Кеңестің келесі 7-ші жиынында жүгі жеңіл болмайтын секілді. Гүлжан Марқабаева, Ердәулет Байдуллаев, Бақытбек Нұртаев, қорытынды жаңалықтар. Елде өлім жазасына тыйым салуға ұлттық қоғамдық сенім кеңес мүшелері белсенді атсалысты. Кеңес отырыстарында бұл мәселе кеңінен талқыланып осындай шешім қабылданды. Енді жыл соңына дейін заңнамаға тиісті өзгерістер енгізілмек. Отырыста ел аймақтарынан қосылғандар да маңызды ұсыныстарын айтты. Ол медицина, құжаттарды рәсімдеу, адам құқығы мен әлеуметтік саладағы мәселелерге қатысты. Өлім жазасын алып тастау керек, үкімет баста өзінің тарапынан өлім жазасын қолдайына алмайды деп. Өзі негізгі қазақтың бұрынғы заңдарына қарасаңыз, мысалы, обычный право казахов, степное право казахов, бізде өлім жазасы болған жоқ, бізде құнын төледі. Қағаз бастылыққа салып отыр, және халық тәрбиесі салып отыр, яғни ел электронды базада тұрма, соны алып көре салу керек. Яғни бір министрліктің ішінің өзінде мекемелердің арасында интеграция жоқ. Бірінің
базаларын бір көре алмады. Мемлекеттен берілетін тегін қызметті ақша табу көзіне айналдырып отыр. Яғни бұл да мемлекеттік министрлікке қарасты дүниелер ғой. Осының барлығын жоюды тапсырды. Ұсынысының мәселесі неде болды? ГСП-ні монетизировать ету керек. Әр отбасына соны қолына беру керек. Ну, пластикова карта бола ма, я лицевой счет бола ма. И әр адам өз алатын тағамын алып, сосын сапалы тамақты алады. И балалардың рационында көбейтет. Жалғыз басты аналардың мәселесінде көтергені, және олардың жұмыс істеген кездегі кездесетін қиыншылықтары туралы. Яғни жұмыс беруші батыстың компаниялары сияқты арнайы балаларға арналған бөлме, немесе мемлекет тарапынан ондай аналарды қалай қолдау керек. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Еуропа кеңесі парламенттік ассамблеясының төрағасы Рик Демсті қабылдады. Кездесу барысында Қазақстан мен Еуропа кеңесі арасындағы ынтымақтастықты дамыту тетіктері талқыланды. Сондай-ақ аймақтық мәселелер, соның ішінде Ауғанстандағы ахуал сөз болды. Рик Демс Қазақстанда жүргізіліп жатқан саяси реформаларды ерекше атап өтті. Өз кезегінде Қасым-Жомарт Тоқаев құрметті мейманға ілтипат білдіре отырып, оның сапары тәуелсіздіктің 30 жылдығымен тұспа-тұс келгенін атап өтті. Ал Қазақстан адам құқықтарын қорғау жөнінде бірқатар шараны қолға алмақ. Бұл туралы Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев Еуропа кеңесі парламенттік ассамблеясының төрағасы Рик Демспен кездесуінде хабарлады. Оның айтуынша, елде жаңа саяси реформалар жүргізіліп жатыр. Ал парламент мемлекет басшысының бастамаларын заңнамалық тұрғыда қолдап жатыр. Осы орайда біздің ел Еуропа кеңесі парламенттік ассамблеясымен бірлесіп жұмыс атқаруға дайын. Мәулен Әшімбаевтың мәлімдеуінше, ұйымның тәжірибесі Қазақстан үшін өте маңызды. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин де Еуропа кеңесі парламенттік ассамблеясының төрағасы Рик Демспен кездесті. Мәжіліс спикері президенттің саяси жүйені реформалау, экономиканы жаңғырту, сондай-ақ азаматтық қоғамды дамыту секілді реформалар туралы айтты. Сондай-ақ Нұрлан Нығматулин сайлау барысын демократияландыру заңнамасын жетілдіру, әйелдердің құқықтары мен мүмкіндіктерін кеңейту, парламенттік оппозиция институтын дамыту бойынша атқарылған жұмыстарға да баса назар аударды. Тараптары Қазақстан мен Еуропа кеңесінің ынтымақтастығын дамытуды қолдайтындарын атап өтті. Одан әрі өзара іс-қимыл жайлы, әсіресе Қазақстанның бірқатар еуропалық конвенцияға қосылуы мен жаһандық климат тақырыптарында да ой өрбітті. Еліміздегі эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Сонымен қазір республикадағы 10 облыс жасыл, 5-еуі сары, 2 өңір қызыл аймақта. Олар Павлодар және солтүстік Қазақстан облыстары. Бүгін үкімет басшысы осындай мәліметпен бөлісті. Асқар Маминнің айтуынша, босаңсуға болмайды, қауіп әлі де бар. Себебі көрші мемлекеттер мен Еуропаның біраз елінде індет қайта өршіген. Одан сақтанудың жалғыз жолы әрине вакцина екені белгілі. Осы уақытқа дейін елімізде екпенің бірінші компонентін 8,5 миллионнан астам адам алатын болса, екінші компонентін 7,8 миллион адам салдырған екен. Ауруханада жатқан науқастардың 95% вакцина салдырмағандар екен. Айтпақшай, елімізге Pfizer екпесінің 379 мың дозасы жеткізілгені белгілі. Қазір вакциналау Тараз, Қарағанды, Қызылорда, Түркістан, Алматы, Нұрсұлтан және Шымкент қалаларында басталып кетті. Pfizer-дің екінші партиясы елімізге жоспар бойынша 20 қарашада келу керек. Енді ел азаматтары бұл екпені ақылы түрде ектіре алады. Денсаулық сақтау министрінің осындай ұсынысын Асқар Мамин қолдады. Тыңдайық. Дүниежүзі денсаулық сақтау ұйымының ұсынысы бойынша вакциналауға жататын санаттарды кеңейтудеміз. 12 мен 18 жас аралығындағы балалар, жүкті әйелдер және жас аналарды вакциналау басталды. Pfizer вакцинасын өңірлерге жіберілді. Сонымен қатар адамдардың өздерінің таңдауы бойынша қажет вакцина ақылы түрде алу мүмкіндігі болу үшін вакцинаның коммерциялық нарық сегментіне жеткізу мүмкіндігі туралы ұсынысты қолдаймын. Елімізде мұғалімдер даярлайтын 86 университеттің 36 лицензиясынан айырылды. Осы уақытқа дейін сапасыз білім беріп келген 15 жоғары оқу орны жабылды. Сот тағы 4 университетті құқығынан айырған. Бірақ олар үкіммен келіспей апелляцияға жүгінген. Сөйтіп білім беретін оқу орындарының саны 122-ге дейін қысқарды. Оның жартысы жекеменшік ұйымдар. Бүгін білім және ғылым министрі осындай мәлімет берді. Бұдан бөлек Асхат Аймағамбетов түлектер үшін ақжолтай жаңалығымен бөлісті. 2025 жылға қарай грант саны 70
75 мыңға дейін артады. Ал студенттердің стипендиясы 2 есеге, магистранттар мен докторанттардың шәкіртақысы 1,5 есеге дейін өседі. Бірақ тәлімгерлер үшін талап та күшейеді. Тексеру кезінде егер студенттің жұмысынан плагиат анықталса, оқудан шығарылады. Қазір білім сапасын арттыру үшін әр оқу бағдарламасы өзі белгілейді. Бұл ретте Асқар Мамин болашақ мамандарды сертификаттаудың тәуелсіз жүйесін дамытуды тапсырды. Студенттердің білім тексеру арқылы оқыту нәтижесіне қойылатын біліктілік талаптары қайта қаралды. Түлектердің білім деңгейі нарықпен жұмыс берушілердің талаптарына сай болу тиіс. Еңбек министрлігі және Атамекен палатасы мамандар дайырлау сапасына негіз болатын жаңа кәсіптік стандарттар жаңарту және әзірлеу бойынша жұмысты жандандырсын. Мемлекет басшысы 2025 жылға дейін халықты 100% сапалы ауызсумен қамтамасыз етуді тапсырған болатын. Үдеден шығу үшін бүгін үкіметте индустрия және инфрақұрылымдық даму мен экология, геология және табиғи ресурстар министрі Алмагезек жоспарын баяндады. Сонымен сала басшыларының уәдесіне сенсек, жыл соңына дейін қаланы сумен қамту 98%-ке, ал ауылдағы көрсеткіш 91,8%-ке жетеді. Бүгінде үш өңірдің тұрғындары сапалы сумен барынша қамтылған. Олар Атырау облысы, Қызылорда облысы және Алматы облысы. Ал ең төменгі көрсеткіш Жамбыл, Қостанай, Шығыс пен Солтүстік Қазақстан облыстарына тиесілі. Жалпы елімізде 6316 ауыл болса, соның 3991-і орталық су жүйесімен жабдықталған. 403 ауылда кешенді блок модульдер орнатылған. Ал 1922 ауылда ауыз су мүлдем жоқ. Енді министрлік өкілдері 793 ауылды орталық желіге қосып, адам саны 200-ден аспайтын елді мекендерге кешенді блок модульдер орнатуды көздеп отыр. Министрлердің баяндамасын мұқият тыңдаған үкімет басшысы халықты сумен қамту Нұр Отан партиясының басым бағыты екенін еске салды. Біздің алдымызда 2025 жылдың соңына дейін халықты таза ауыз сумен 100% қамтамасыз ету міндеті тұр. Оны шешу жолдары Нұр Отан партиясының бағдарламасы мен өңірлерді дамыту жөніндегі ұлттық жоба аясында көзделген. Осы жылдың қорытындысы бойынша ауыз сумен қамтамасыз етілу ауылдарда 91,8%, қалаларда 98% болады. Сонымен қатар қалған ауылдық елді мекендерді сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету жұмыстары жалғасады. Елордада 500 қыз келіншек жаңа мамандықты игеру курсын аяқтады. Өмірлік қиын жағдайға тап болған отбасылар үшін оқу мемлекеттік грант аясында тегін ұйымдастырылды. Бүгін аталған әлеуметтік жоба қорытындыланды. Алғашқы тыңдаушылар тобы 6 ай бұрын жасақталған. Осы уақыт аралығында көп балалы, мүгедек күтімімен отырған және жалғыз басты аналар 9 мамандық бойынша білім алды. Тізімде аспаз бен тігіншіліктен бастап, SMM менеджері маманына дейін бар. Осы проект бойынша біз тек қана Елордадан емес, басқа региондардан әйелдер қатынасып, мамандыққа үйренді. Әрбір әйел сертификат алды, сол сертификат бойынша бүгінгі күнде бір енді жұмысқа шығуға осы сертификатпен мүмкіндіктері бар. Мне нужен свободный график. Мен аз уақытта тігінші, визажист мамандықтарын игеріп шықтым. Соның арқасында енді өзіме ыңғайлы кезде жұмыс істеп табыс табуыма болады. Отбасымда 4 бала мен 2-де жаста кісі бар екенін ескерсек, бұл мен үшін жақсы мүмкіндік болды. Енді кезекті тәуелсіздік шежіресі айдарына берейік. Бүгін ел азаматтығының 9-шы жылына тоқталатын боламыз. 2000-ші жыл елбасы жарлығымен мәдениетті қолдау жылы деп жарияланған. Елдегі экономикалық қиындықтар еңсеріліп, руханияттағы кем-кетікті түзетуге мүмкіндік туды. Кезінде жабылған мұражайлар, кітапханалар мен мәдениет үйлері қайта ашыла бастады. Елде жалпы 468 кітапхана, 239 мәдениет үйі жөнделді. Жаңа 5 театр салынды. Астанада Күләш Байсейітова атындағы ұлттық опера және балет театры, президенттік мәдениет орталығы мен мемлекеттік мұражай ашылды. Мәдени шаралар халықаралық деңгейде де ұйымдастырылды. Ер Түріктің бесігіне айналған Түркістан қаласы 1500 жылдығын ЮНЕСКО аясында атап өтті. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен өткен шараға түркі мемлекеттерінің басшылары түгел қатысты. Күні бүгінге дейін мақтанышпен еске алатын тағы бір жетістігіміз 27-ші Сидней олимпиадасындағы жеңісіміз. Боксшы Ермахан Ибраимов пен Бекзат Сатарханов, желаяқ қыз Ольга Шишигинаның арқасында Қазақстанның туы Сидней аспанында көтерілді. Бұл олимпиадада біз 3 алтын мен
4 күміс алдық. Экономикалық ахуал тұрақтала бастады. Елдің мұнайдан түсетін табысы күрт көтерілді. 35 миллион тонна шикі мұнай өндіріліп, экспорт көлемі 4,2 миллиард ақш долларына жетті. Қаралтынның ең алып ошағы қашаған кен орны ашылды. Қазір ол әлемдегі ең қымбат құрылыстар рейтингісінде 3-ші орында тұр. Елге оралайық. Ақтөбеліктер елорда тұрғындарымен цифрлық портал арқылы жүздесу мүмкіндігіне ие болды. Ол үшін қос шаһардың орталық саябағында үлкен экрандар орнатылған. Ал онлайн жүйеде қызмет көрсететін бейнекамералар дәлі сол сәтті көрсетуге қауқарлы. Осылайша заманауи құрылғы 1500 шақырым қашықтықты жақындатты. Сюжеттен көрейік. Ақтөбелік кәсіпкер Геннадий Забенко мұндай цифрлық жүйені батыс Еуропа елдерінің бірінен көрдім дейді. Қарапайым LED экран арқылы қашықты жақындатып, алыстағы ағайынды жүздестіру ойын туған жерінде жүзеге асыруға бел шешкен. Интересный момент. Бір қызығы, бұл камера сізді түсіріп тұрғанымен экраннан өзіңізді көре алмайсыз. Бұл жерде тұрып Нұрсұлтан қаласының бір бөлшегін ғана бақылауға болады. Ал экранның арғы бетіндегі жандар Ақтөбені көреді. Дыбыстың да қажеті жоқ. Себебі бұл жерге келген адам дәл қазіргі сәтті бейнені тіпті уақыттың байланысын сезінеді деп ойлаймын. Жаңа байланыс құралының тиімділігіне бірінші боп жастар көз жеткізді. Ақтөбенің белсенділері алдағы уақытта еліміздің бас қаласындағы әріптестерімен түрлі тың жобаларды жүзеге асыруға ниетті. Қазір технологиялар ол заман талабы, яғни біздер барлығымызда онлайн платформада жұмыс жасап, сол салаға бейімделуіміз керек. Ал бұл тікелей жаңағы тірі байланыс деп айтсақ, артық болмайды. Сондықтан бұл өте жақсы. Онлайн порталдың тиімді тұстарын дәл қазір Астанада жүрген ақтөбеліктерде атап өтуде. Алғашқы кездесуге келген бір топ жан 1500 шақырым қашықтықты санаулы сәтте артта тастап, сәлемін жеткізді. Цифрландыру заманында дүниенің барлығы да өте жақын болып кетті. Ақтөбе алақандай жерде тұр. Осы жерге келіп, енді күнде-күнде туған туысқандарымызбен, достарымызбен жүздесейік деп тура айтуға мүмкіндік болып тұр. Цифрлық портал тәулік бойы үздіксіз қызмет ететін болады. Жоба авторы Геннадий Забенко мұндай байланыс түрі еліміздің өзге де қалаларына орнатылғанын қалайды. Сонда барлық облыс орталығын елордадан онлайн бақылауға мүмкіндік туады. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе. 1200 шақырым, екі жаяу жүргінші 36 күнде осынша қашықтықта жаяу жүріп өтті. Атырауға Қызбел, Қандағаш, Қарабау деп аталатын тарихи этномәдени экспедиция келіп жетті. Бабалар ізімен деп аталатын бұл шара ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырылған. Жорықшылары Сәттібек пен Ерлан екеуі де Қостанай облысының тумалары. Олары Тобыл өңірінен шығып, Ақтөбе арқылы Атырау облысына қарасты Қарабау ауылына келді. Ал хабар агенттігі ұйымдастырған 100 шақырым плюс челленджіне қатысушылар саны күн санап артып келеді. Науқанға жаңадан қосылғандар мәреге небәрі 20 күн қалғанына қарамастан бұл қашықтықты бағындыруға ниетті. Қазір желаяқтар саны 2000-ға жуықтапты. Алтай бұрын Талғат Мұңбаевтың салмағы 100 келі болған. Дұрыс тамақтану мен тұрақты жүгірудің нәтижесінде 40 келіге арықтаған. Хабар агенттігі ұйымдастырған 100 шақырым плюс челленджі жайлы естігенде қатысуға бел байлапты. Қазір 150 шақырымды еңсерген. Айта кетейік, жеңімпаздарды кездейсоқ сандар генератор анықтайды. Бас жүлде 1,5 миллион теңге. Бүгінің бас жаңалықтарымен осылай қорытындыладық. Эфирді Хабар Ньюс YouTube каналымыздан да көре аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше. Хабар үзілместің.